Қайырлы күн, құрметті оқырмандарым, менің YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді болып шығатын алхоры және алмадан джем дайындаймыз. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басып қойды ұмытпаңыз. Ең алдымен алхоры және алманы жақсылап жуып тазалаймыз. Менде мұнда 2,5 келі алхоры және 1 келідей алма шығады. Осыларды қазір арасын ашып, дәнегінен тазартамыз. Алмаларды жаман жерлерін алып тастап, осылай турап аламыз. Және оларды ет тартқыштың көмегімен өткізіп алдым. Блендермен жасасаңыздар да болады. Барлығын жақсылап ет тартқыштан өткізіп аламыз. Енді ет тартқыштан өткізіп алған жемістерімізді ыдысымызға қойып, астына газ қойып, қайнатып аламыз. Мендегі мына ыдыс кішілеу болғандықтан басқа ыдысқа аударып, осылай газға қойдым. Бір бұрқ етіп қайнаған соң, үстіне құмшекерін саламыз. Мен 2,5 келі алхоры және 1 келі алма болғандықтан, барлығы 3,5 келі жеміс жидек болды. 3,5 келіге тура 3,5 келідей қант салып, осылай араластырамыз. Қантымыз ерігенше жиі араластырып тұрамыз. Және қайнаған соң 20-25 минуттай қайнатамыз. Өзімнің тәжірибемнен айтатын болсам, алхоры мен алмадан варенье жасағанда міндетті түрде жиі араластыру керек. Өйткені олар суды көп талап ететін болғандықтан астына тез жабысып қалады. Және бір қайнаған соң осылай 2 стакан су қойдым. Өйткені алхоры мен алма жаңа айтқандай суды көп талап етеді, сондықтан тез қоюланып қалады. Егер су қоспасаңыздар, бұдан да қою болып қалуы мүмкін. Мен вареньені түнде жасап, бетін жауып қойдым, және азында ашып қарағанда осылай қою болып тұрды. Және азында тағы да бір қойытқызып қайнатып, содан кейін банкілерге құйып жауа береміз. Бірақ сіз түнге қалдырмай-ақ, күндіз қайнатып 20 минуттай, сосын бірден банкілерге құйып жауа берсеңіз болады. Үздіксіз араласып тұрған өзінде осылай түбіне аздап қатыпты. Банкілердің барлығын осылай стерилизация етіп алдым. Қақпақтарын да бір қайнатып аламыз. Банкілеріміз дайын тұр. Енді вареньелерімізді осы банкілерге ыстықтай құйып аламыз. Жақсылап банкілерге құйып, осылай бұрағышпен бұрап, жақсылап бекітеміз. Мінеки осымен біздің джем вареньеміз дайын болды. Өте дәмді болып шығады. Дайындап көріңіздер. Осы менің рецептіммен дайындап, ұнап жатса пікірге бөлісіп қойыңыздар. Пирог пісіріп, салмасына джем жақсаңыздар, өте керемет болып үйлеседі. Ал сіздерге видео ұнаса лайк басып, тіркеліп қойыңыздар. Келесі кездескенше сау болыңыздар.